Ал Екібастұзда әлі 30-ға жоқ көп қабатты үйде жылу мардымсыз. Тұрғындар жылытқыш қосып жан бағуда. Ал 4 мектепте жағдай күрделі. Жылу қысымы өте төмен. Сондықтан оқушылар қашықтықтан оқуға көшті. Екібастұздықтар биылғы қысты қоңыр салқын үйде өткізуге мәжбүр. Өйткені жылу жүйесіне күрделі жөндеу жасалмайынша жағдай оңалар емес. Тұрғындар жылытқыш қосып жан бағып отыр. Осы жолы біз масляный обогреватель сатып алдық. Масляный обогревательмен бір комнатаны жылытамыз. Кісі келіп атса, залға қоямыз. Осылай әрбір комнатаны жылытып жүреміз. Қазір қаладағы 26 көп қабатты үйде жылу қысымы төмен. Мамандар желілерді тазалап жатыр. Өйткені құбырлар бітеліп қалғандықтан жылу үйлерге тиісті дәрежеде жетпей жатқанын айтады. Жылу мысалы 64-65 жаңа градуспен кіреді ол үйге. Бірақ үйлеріндегі радиаторларда, жылу радиаторларында, ол 39-41-45 деп әртүрлі көрсетеді. Бір пәтерде үш жаңағы комнатасында үш бөлек температура көрсетіледі. Ол үшін біз қайтадан жуып тазалау керекпіз оны. Сондықтан оны жоспарда біз бекіттік. 150-ге жуық табылған ақаулардың көбісі жойылды. Бүгінгі күнге жалпы 21 тағы ақау бар, оларды уақытша жойдық. Ол жерде барлық материалдық және еңбек ресурстары бар. Күн жылғаннан кейін жақын арада бұл ақаулар бойынша жұмыстар жалғастырылатын болады. Бұдан бөлік қаладағы 4 мектеп жылуға жарымай отыр. Оқушылар қашықтан оқуға жіберілген. Десе де алдағы бірнеше күнде жағдай қалыпқа түседі деп отыр жауаптылар. Ал жұмысына салғырт қараған Павлодар Энергия акционерлік қоғамының бас директоры Вадим Лесин қызметінен босатылды. Өзгеріс Қонар, Арман Екубов, Астана Таймс, Павлодар облысынан.